Сәлем қыздар. Бүгін енді біз Алипайға верификация жасаймыз. Верификация дегеніміз не? Ол біздің жеке данныйымызды Алипайға енгізу. Верификацияны төлқұжатпен жасай алынады. Верификация жасағаннан кейін біздің данныйларымыз сенімді болып есептеледі. Егер сіздің төлқұжатыңыз болмаса, онда туыстарыңыздың, таныстарыңыздың төлқұжатымен қолдануға болады. Верификация жасағаннан кейін кабинетіңіз блокқа түсіп қалады деген риск болмайды. Ал енді верификацияға кірісейік. Алдымен мына Алипайға кіреміз. Бұл біздің главный экран. Енді біз өзіміздің личный кабинетімізге өтуіміз керек. Ол үшін астындағы ми дегенді басамыз. Сосын личный кабинетіміздің төбесіндегі шестеренка настройка дегенді басамыз. Одан кейін мына жерде төбесіндегі аккаунт и security деген разделді басамыз. Бұл аккаунт және безопасность деген. Осы разделді басамыз. Келесі біріншісі real name verification дегенді басамыз. Қасында unverification деп тұр, значит верификация жасалмаған деген сөз. Осының біріншісін басамыз үстінен. Сіздерде осындай окошко ашылады, verify now деген. Ол верификацияға дайындаласыз. Сіз қолыңызда төлқұжат болу керек, немесе галереяңызда төлқұжатты жақсылап түсірілген суреті болу керек. Енді осы көк кнопканы басамыз. Бізге міне осындай окошко ашылады. Scan to fill in automatical деген. Бұл автоматически сіздің паспортыңызды скан жасап, и астына бүкіл данныйларын шығарады. Осы кнопканы басамыз, и паспортымызды сканнан өткіземіз. Өткізгеннен кейін бүкіл данныйларыңыз астына шығады. Егер сіздің паспортыңыз сканда өтпей қалса, астынан данныйларыңызды өз қолыңызбен жазасыз. Біріншісі поляда ол сіздің паспорт бойынша фамилия имя отчествоңызды латынша әріптермен жазасыз. Екінші бұл паспорт номерін жазасыз. Үшінші сіздің туған күніңізді жазасыз. Төртінші ол паспорт срок годности, қай уақытқа шейін паспортыңыз жарамды. Енді астымыздағы көк кнопкамызды басамыз. Енді біз верификация face разделіне өттік. Верификация face деген разделді басамыз. Сол кезде бізді приложение төлқұжатымызды қайтып сканерден өткізуді өтінеді. Және де бет әлпетімізді төлқұжатпен салыстыру үшін сканерлеуді өтінеді. Егер паспортыңыз сканерден өтілінбесе, онда біз үстіндегі паспорт chip and face verification дегенді басамыз. Ол жерге өткен кезде приложение қайтып бізді паспортымызды сканерлеуді өтінеді. Немесе фотогалереядан паспорттың суретін сұрайды. Сондықтан фотогалереяға жақсылап түсірілген, жарықта түсірілген суретті түсіріп қойып қойыңыздар. Енді фотогалереядан алып фотосын сканерлегеннен кейін face verificationға өтеміз. Бет әлпетімізді сканерден өткізу үшін алдымен терезенің алдына тұрамыз. Бетімізге жақсы жарық освещение түсу керек. Содан кейін барып көк кнопканы verify now'ды басып, бет әлпетімізді сканерлеуді өтеміз. Верификация өтті деген хабарлама міне осылай болады. Мына жерде incomplete, толтырылмаған деген сөзге көңіл бөлмеңіздер. Себебі бұл кнопка мына жерде адрестік мәлімет енгізілмеген дегенді білдіреді. Бұл ешқандай қорқынышты емес. Ең бастысы мына көк окошкада печать бар. Мөр басылған, сол мөрдің ішінде verify деген жазу бар. Егер осындай мөр болса сіздерде, значит сіздер верификациядан өтті деген белгі. Тағы да біз верификациядан өткенімізді қайдан білеміз? Оны біз өзіміздің личный кабинетімізге кіреміз. Үстінде membership дегеннің қасында primary деген жазу болады. Егер сіздерде осындай primary деген жазу болса, онда сіз верификациядан өттіңіз. Құттықтаймын.